Спорттан ақпар. Болгарияда 29-шы шілде мен 4-ші тамаз аралығында өткен кадеттер арасындағы күрестен әлем чемпионатында ең мықты классик анықталды. Ақтөбелік спортшы Саматбек Ізімғали 45 килограммға дейінгі салмақ дәрежесінде әлем чемпионы атанды. Ол ақтығысында қарсыласы өзбекстандық Асатбек Бахромовты 1 минутта 4-0 есебімен мерзімінен бұрын жеңді. Ал чемпионаттың 1-ші турында Саматбек Еуропаның чемпионы атанған әзербайжандық спортшыны кейін үнділік және ирандықтарды ойсырата жеңді. Жерлесіміздің жаттықтырушысы Жарқын Тұрсынов Ақтөбе спорты тарихында бұл екінші чемпион. 2011 жылы 50 килограмм салмақ дәрежесінде Мейрамбек Айнағұлов жеңіс тұғырынан көрінген еді. Ал Саматбек Ізімғали араға 8 жыл салып әлем чемпионы атанып отыр. Сондай-ақ палуан биыл шілде айында грек-рим күресінен Нұрсұлтан қаласында өткен Азия чемпионатында чемпион атанды.